Сәлеметсіздер ме балалар? Онлайн сабаққа қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызда 6-шы Ә сыныбында әдебиет сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы «Менің атым тәуелсіздік» өлеңіндегі көркемдегі құралдар. Сабақтың мақсаты шығармадағы көркем ауыстыруларды, троптарды, метафора, кейіптеу, анықтау. Әдеби шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселені идея арқылы түсіндіру. Оқушылардың барлығы әдеби шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселені идеясы арқылы түсінеді. Көпшілігі көркемдеуші тәсілдерді табады. Кейбіреулері өлеңді сатылай кешенді талдайды. Олай болса, осы бүгінгі сабағымыздың тақырыбының авторы Ерлан Жүніс. Ақынның өмірі мен шығармашылығы мен тың мәліметтер бере отырып, қысқаша таныстырып өтейін. Ерлан Жүніс 1984 жылы 7 қарашада Алматы облысы Жамбыл ауданында дүниеге келген. Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің әлем тілдері факультетін тәмамдаған. Қазақстан жазушылары одағының мүшесі. Жыр президент, киелі түндердің дұғасы, Хауас, Ғаусар жыр жинақтарының авторы. Халықаралық шабыт шығармашыл жастар фестивалінде гран-при және президент кубогының иегері. Келесі балалар оқылым. Ақын тәуелсіздікті жырға қалай қосыпты тыңдап көрейік. Алып қорғанның құлағанын көрдім, небәрі 6 жасымда. Алып тұлғалар жылағанын көрдім, бастарын сүйеп ғасырға. Алып таулардың шайқалғанын көрдім, 6 жасымда соны ұқтым. Алып сөздерді айталғанын көрдім, ат төбеліндей халықтың. Жылаған жоқпын, сұраған жоқпын анамнан. Сол күні жаңа әнұрайын айтып оралған, сол түні неге ұйықтамай маған бір аңыз айтып шыққанын, ұл жайлы күннен жаралған. Түсінбесем де тыңдаймын, онсыда оны жесірлік салған, жасытқан еді мұң қайғы. Көзінің жасы сөйлеген түнді ұқпасам да аңыз ұнаған. Жаралған күннен ұл жайлы. Дегенде шығар, бодандық жайлы білмесін, сен түсін, дәуір санау бір қанды жыл кешір. Тарихтан дәріс оқитын менің анашым орта мектепте, ұлына бірақ айтпапты кісен құлдықпен түрме біргесін. Ерлікті айтқан үйретпейді ол ездікті, ұстатқан қалам ұстатпады ол кездікті. Құлыным, сенің тарихың басқа деген тек, ол бәлкім менен сөз күтті. Ал бүгін енді тарихты өзім білемін, жолдарды сезем жонарқаменен мың жылдар өткен ұлы елім. Ұлылық жайлы ойлайды басқа жап-жас шақ, ұлы қорғандардың күйреуін көрген жүрегім. 6 жасында ақырын көрген алыптың, тәуелсіздік ше, ол менің тегім, ұлдарыма оны дарыттым. Тәуелсіздік мен, ол менің асқақ аңызым, болмасы ол ұлдың өзіңнен туған жарық күн. Дей келе, балалар, осы өлеңдер бойынша сіздерге ашық сұрақтар беріледі. Ақын неліктен 6 жасар бала 6 жасымда деген сөздерді қайталап қолданады? Екінші сұрақ, автордың 6 жасында Қазақстан өмірінде қандай тарихи оқиғалар болуы мүмкін? Үшінші сұрақ, темір шымылдық түрлерін көрдім, сахнаға шықты жас өмір деген өлең жолдарын қалай түсінеміз? Олай болса, түсіндірме сөздермен жұмыс жасаймыз, сіздерге түсіндіріп кетейін. Бодан деген сөзді еркінен айырылу, тәуелділік деген мағынаны береді екен. Ал торығу өмірде жолы болмаған жағдайларда күйзеліп, түңілушілік дейді екен. Бұғау қылмысты адамның екі білегіне, аяғына кигізілетін арасы шынжырмен қосылған металл шеңбер. Кездік мүйізбен сапталған жетелі пышақ екен. Шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселені идеясы арқылы түсіндіруге кететін болса, негізгі идеясы тәуелсіздік. Ал дәлелдер алып таулардың құлағанын көрдім, халықтың жылағанын, анасының кісен құлдық туралы айтпауы, халықтың бодандықта болуы, 6 жасар баланың қиындықты сезіну, үнсіз түсіну болып келеді. Енді балалар, біздің мақсатымызда негізі әдебиет теориясына келетін болсақ, әдебиет теориясында кейіптеу ме, әлде метафораға жатама деген болатынбыз.
Бұнда кейіптеуге жатады. Кейіптеу дегеніміз әртүрлі жануарларды, табиғат құбылыстарын немесе жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп суреттейтін тәсіл. Олай болса, келесі тапсырмада оқушылар көркемдеуіш тәсілдерді табуымыз керек. Әдебиет теориясын және аллитерация және ассонус. Келесі тапсырмамызда оқушылар өлеңді сатылай кешенді талдаймыз. Біз білеміз, өлеңнің тақырыбын жазамыз, өлеңнің авторы, жанр түрі, өлеңнің шумақ саны, тармақ санын, бұлнақ санын және соңғы буын санын жазамыз. Олай болса, сабағымызды жалпы қорытындылай келе, тәуелсіздік еліміздің таңы. Ол барлығымызға белгілі. Анасының ездікке емес, ерлікке тәрбиелеуі. Тәуелсіздік жолындағы қиыншылықтар. Үйге тапсырма. Ақынның өмірі мен шығармашылығын тереңірек оқып мазмұндайсыздар, өлеңді жаттайсыздар, тәуелсіздік туралы мақал мәтелдер жаттаймыз.